Ассаламу алейкум, құрметті киносүйер қауым. Эфирде тағы да Профильм бағдарламасы, және де мен Олжас Әлжанов. Арнадан ауыспаңыздар. Кинодағы елдер әр уақытта да кинематографтың комедия, драма, немесе шытырман оқиға жанрына көрік беретіне күмәніміз жоқ. Бүгінгі бағдарламамызда біз өнердің белестерін ер адамдармен бірге өткеріп жүрген адамзаттың ең көрікті жандары әйелдер жайлы айтатын боламыз. Бүгінгі көретіндеріңіз Тоқалатты қазақ-американдық картинасының түсірілім жұмыстары аяқталуға жақын. Анджелина Джолидің кезекті режиссерлік жұмысына енді оның ұлы Мэддокс өз көмегін тигізетін болады. Риз Уизерспун Гард Калаханның мемуарлар экрандалуына кірісіп кетті. Алматыда Тоқал деген атаумен қазақ-американдық көркем фильмнің түсірілімі аяқталды. Түсірілім барысы тамыз бен 42 айларында Алматы мен Лос-Анджелес қаласында орын алды. Тоқал атты әлеуметтік драмада отбасы құндылықтары мен ұрпақтарымыздың қарым-қатынасы басты назарға алынды. Фильм продюсері мен басты рөлдердің бірін сомдаушы Гаухар Нұртас айтуынша, таспа Қазақстан төңірегінде ғана емес, бұған қоса жалпы ұлт арасындағы өзекті проблеманы сипаттайтын көрінеді. Басты рөл үшін ұзақ созылған кастингтан Гаухар Нұртастан басқа Жанель Мақажан мен Тұңғышбай Жаманқұлов сынды актер бекітілді. Ал ғаламтордағы Марк Дакаскастың картинада сомдауын растайтын тизердің пайда болғанын ешкім жоққа шығармайды әрине. Алайда басты ер адам рөлін қазақстандық актер Ерік Жолжақсыновқа тапсырды. Тоқал картинасын тек қазақстандықтар ғана емес, бұған қоса басқа да шет мемлекеттер тамашалауы әбден ықтимал. Анджелина Джоли және де Netflix компаниясы Лункунг мемуарларының желісі бойынша бастапқыда олар менің әкемді мерт қылды. Камбоджа қызының естеліктері түсірілімінде біргетін сияқты. Анджелинаның айтуынша оның ұлы Мэддокс Камбоджаның тумасы болғандықтан жобаға қатысатынға ұқсайды. Жазушы әрі адам құқығын қорғауда белсенділік танытып жүрген Унг өзінің кітабында қызыл кхмерлер режимінен қалай аман қалғанын жазады. Мені Лунг мемуарлары қатты толқытты. Олар менің соғысқа деген ойымды, оның балаларға тигізетін әсері мен өмірлеріне салынған таңбаның ұзаққа созылатынын көрсетті. Кітапты оқып, өз ұлымның отаны Камбоджаға тағы біршама жақындай түстім. Джоли кино түсірумен қатар продюсерлікті мойнына алып, сценарий жұмыстарын да өзі жазып шықпақшы. Ал мәтін бойынша көмекшісі мемуарлардың авторы болады деп күтілуде. Актриса мен режиссердің айтуынша, бұл жоба өзімен қатар Мэддоксқа да аса маңызды. Мэддокс түсірілім барысына сабақтан кейінгі уақытында қатыспақ. Біз оның мемлекеті жайлы ақпаратты бірге білетін боламыз. Жақында Мэддокс 14 жасқа толды. Яғни енді ол өзінің кім екенін білетін кезі. Иә, ол менің ұлым. Бұған қоса, ол Камбоджаның да ұрпағы. Бұл біздің отбасымыз үшін аса маңызды кезең. Бізге әрі ұлымызға бұның қандай рөлі бар екенін аңғарта аламыз. Бұл оқиғаны аса шынайы әрі қызықты етіп көрсету менің арманым. Ол Камбоджа халқына арналмақ. Анджелина Джолиге әрқашан іштей керемет мықты әйелдер рөлдері бұйыртқаны сөзсіз. Біз Малефисентаның жалғасы жайлы білеміз. Ал ендігі сәтте Джоли ресейлік императрица болып көрермендер ықыласына бөленбекші. Актрисаның өзі Екатерина II жайлы фильмді жарыққа шығарып, аталған картинада басты рөлді сомдамақ жоспары бар. Джоли британдық Саймон Себак Монтефиоренің Потемкин «Князьдердің князі» деп аталатын бестселлердің экрандалуына құқылы. Кітап Екатерина мен оның сүйіктісі Григорий Потемкин арасындағы махаббатты баяндайды. Кітап авторы өзінің романында императоршаның сүйіктісі арасындағы жарияланбаған хаттардың жинағын құрайды. Анджелина Джолидің осы туындыны алғанына өте қуаныштымын. Себебі бұл менің алғашқы туындым. Әрі мен оны аса қатты жақсы көремін. Екатерина бірегей әйел бейнесі. Аса сенімді адамға тапсырып отырғанымды сеземін. Ал Джоли бұл императорша рөлін 9 жыл бұрын сомдағысы келді. Джолиге дейін Екатерина рөлін Марлен Дитрих, Бет Дэвис, Катрин Денёв, Таллула Бэнкхэт пен Кэтрин Зета Джонс сомдады. Ал Ресей киносында императоршаны Юлия Снегирь, Марина Александрова, Кристина Арбакайта мен Светлана Крючкова ойнаған. Күндердің күнінде Риз Уизерспунның продюсерлік компаниясы Гард Калаханның «Майлықтағы хат» мемуарларының экрандалуына кіріскені жайлы ақпарат алдық. Қазіргі сәтте жоба қарастырылу барысынан өтуде.
New Line студиясы мемуарларды сценарийге адаптациялайтын сценарист іздеуде. Айта кетейік, студияға өз ісінің маманын табуы шарт. Себебі, майлықтардағы жазбалар әкесінің қызына арналған туындысы болып табылады. Ал мемуарлардың тек оқырмандардан ғана емес, бұған қоса сын айтушылар мен баспаханалардың оң нәтижесіне ие болғанын айтпай кету дұрыс болмас. Бұған қоса туынды басқа тілдерге және орыс тіліне аударылды. Естеріңізге сала кетейік, автор Гард Калахан өзінің қызы Эммаға кішкентай кезінен бастап хат жазады. Ол майлықтарда жазбалар жазып, таңертеңгі аспен бірге жәшікке салған. Алайда Калаханның ісік ауруына шалдыққанын білгенде, бұл дәстүрге айналады. Осылай, ол осы ауруды бірнеше рет жеңіп, қызы мектепті аяқтайды. Ешкінге ұқсамайтын бірегей жобаға қарап, Риз Уизерспунның жан-жақты екеніне көзіміз жетер қарқ. Осыған байланысты біз актрисаның ең үздік 5 ролін естеріңізге сала кетейік деп ұйғардық. Риз Уизерспунның соңғы жұмыстарының бірі «Жабайы» картинасындағы рөлі. Актрисадан физикалық, әрі драматикалық шеберлікті талап ететін рөл. Осындай кейіпкерлерді сомдау барлығының мақсаты. Себебі, бұл рөлде барлық талант ашылып, кімнің неге тұрарлық екенін ашық көрсетіледі. Бұл әсерлі әрі күшті оқиға. Оның мақсаты адамның психикасын түсіндіру сияқты болатын. Адамзатқа махаббаттың қалай әсер етері және бізді көтеретін дүниелер жайлы. Бұл оқиғаның сирек кездесетін ерекшелігі бар. Ол адамзат келбеті. Гэри Росстың «Плезентвилл» фильмі өткен жайлы есте сақтауды өзгертетін аса нәзік сатира деп айтуға болады. Фильм сыншылардың жақсы сынын алып, Риз актриса ретінде өз рөлін аса сәтті ойнап шықты. «Мад» картинасы Канн фестивалінде көрсетіліп, кино сынайтушыларының оң бағасын алды. Риз өзіне үйреншікті емес кейіпкер ретінде танылды. «Шектен асқанда» картинасын көрермендер мен сыншылар аса ықыласпен Риз Уизерспун мен Хоакин Фениксің рөлін қабылдады. Актриса ең үздік әйел адам рөлі деген атақпен Оскарға ие болды. Ал соңына қарай біз аспан мен жердің арасында та керемет туынды жайлы айтпақпыз. Комедиялы романтикалық кейіпкерлер Ризге аса оңай сомдалады. Элизабет Елесін ойнау Ризге жанкүйерлер санын арттырады. Себебі оның драматизмі мен нәзіктігі бар көрермендерді ынтықтырды. Гомердің «Одиссей» экрандалуының режиссерлік қызметіне Фрэнсис Лоуренс шақырылды. Ол Lionsgate студиясымен бірлесе отырып, «Аштық ойындары» франшизасымен жұмыс істеді. Қазіргі кезде Хью Джекман басты рөлге лайық деп танылуда. Поэма адаптациясымен Питер Грей айналысады. Ол бастапқыда Бен Аффлектің «Ұрылар мекені» мен «Мысқылшы Жорға Торғайдың» екі бөліміне сценарист атанды. Lionsgate «Аштық ойындары» промо-компаниясы аяқталғаннан кейін бірден аталған фильм түсіріліміне кіріспекші көрінеді. «Одиссеяны» экран алдына шығарған қоюшылар өте көп болды. Егер де келіссөздер сәтті болса, Джекманға «Одиссейдің» Итакаға ораламын деп ұзақ сапарда бастан өткерген грек қаһарманының рөлін ойнауы әбден мүмкін. 10 жылға созылған саяхат шегінде «Одиссейдің» кемесі жолдан бірде бір рет таймаса, оның тобына бұл орайда оңай болмаған дейді аталған туынды. Итака ханына арналған «Одиссея» алғаш рет сонау 1909 жылы жарық көрді. 1954 жылы «Одиссей» кейіпкеріне Керк Даглас ұсынылды. Әр жылда қаһарманды Джон Дрю Берримор, Пьеро Лулли, Арманта Санта мен Шон Бин ойнап шыққан болатын. 1997 жылы «Одиссей» желісі бойынша мини-топтама түсірген Андрей Кончаловский болды. Сүрілім аса қиын жағдайда өтті. Ақ жауын мен құйындап соққан жел күнде соғып тұрды десек те болады. Алайда кинотоп телеарналық тапсырыс аптасына 70-90 сағат жұмыс істеді. Көп топтамалы фильм Асантеге «Алтын глобус» сыйына лайық деп, онымен қоса телеарнадағы ең үздік фильм немесе мини-топтама деген атпен басты сыйға бәсекелесті. Біздің бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмәм. Ал ендігі бағдарламада сізді бұдан да қызықты ақпараттар күтуде. Сол үшін бізді көріп, сапалы кино туралы мәліметке қаныңыз.